Саламатсыздар ма, оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 1-92 есебін шығарамыз. Есептің берілуі бізге түбірдің мәнін табыңдар делінген. Олай болса, 1-ші есебімізден бастап шығаратын болсақ, түбірдің астында 121 көбейту 64. Біз бұны жеке-жеке түбірге алып жасақ болады. Мысалы былай. 121 көбейту 64. Енді 121-дің түбірі қанша болады, біз оны білеміз, 11 болады, көбейту 64-ден түбірі 8. 11-ді 8-бен көбейтетін болсақ, 88. От міне осылай шығарамыз. Екінші есеп. Түбірден астында 36 көбейту 49. Жеке-жеке жазамыз. Түбір астында 36, 0-де 36 көбейту түбір астында 49. Тең. Түбір астында 0-де 39-дан 0,6 шығады, көбейту 49-ның түбірі 7 болады. 0,6-ны 7-мен көбейтетін болсам, 4,2. Келесі үшінші есеп, дәл солай жеке-жеке жазамыз түбірге. 12. Бұны былай жасақ болады екен. 12 менен 4-ті 4-ке қысқарай. Алдымен ықшамда бір еттеп алайық, е? 12-ні 4-ке қысқартсам 3 болады, 4-ті 4-ке қысқартсам 1. Яғни, мұна жердегі 1-мен тоже мұна 1 қысқарады, сонда түбір астында тек қана бізде 3 қалады. От мұнаны не 3 тілдайық. Бір асты 3. Келесі. Осылай реттей салады екеміз, енді арғарай шығарылмайды деген сөз. Келесі бізде 4-ші есеп. Төртінші есепті де дәл солай қысқаратындарды қысқартып алайық реттеп. 10 менен 16-ны біз 2-ге қысқартсақ болады, 10-ды 2-ге қысқартсам 5, 16-ны 2-ге қысқартсам 8. Ал енді қалғандарын жазамыз. 5 пенен 9-ды көбейтем 45, бөлімінде 8 бар. 45-ті біз 2 санның көбейтінісіне жазайық, бірақ сол жазған 2 санымыздың біреуі түбірден шығатын сан болу керек. Ендіше 5 пен 9-дың көбейтінісіне жазсақ болады, 8-ді 2 менен 4-дің көбейтінісіне жазсақ болады. Енді біз қайдеміз? Жеке-жеке түбірге алып жаза аламыз. 5, көбейту, 9, бөлу, түбірдің астында 2, көбейту, түбірдің астында 4. Тен, 9-дан түбір шығаратын болса 3 болады, көбейту, түбір асты 5. Көбейту болғандықтан бұл жерде орындарын ауыстырып жаза берсек болады. 4-тен түбір шығарсақ 2, көбейту, түбір асты 2. Тен, 3 бөлу 2. Енді мұна жерде 5-де де түбірдің астында, 2-де де түбірдің астында. Сондықтан біз түбірді общий осылай жасақ болады. Келесі бізде 5-ші есеп. Таскамызды жоғары көтереміз. Жеке-жеке түбірге алып жазамыз. 0,104-тің түбірі 0,2 көбейту. Вот мына жерге былай жазайын түсінікті болу үшін. Мынаны өшіріп қояйын. Нөл бүтін жүзде төрт. Түбірдің астында көбейту. Түбірдің астында 81. Көбейту. Түбірдің астында 35. Тең. Нөл бүтін жүзде төрттің түбірі 0,2. Көбейту. 81-дің түбірі 9. Көбейту. Түбірдің астында 35. 0,2-ні 9-бен көбейтейік. 1,8. Екеуде түбірі жоқ, жайсандар, сондықтан екеуін көбейтеміз. Қасына түбірдің астына 35-ті осылай жазамыз. Келесі 0,109 жеке-жеке түбірге жазамыз. Көбейту түбірдің астында 16, көбейту түбірдің астында 0,104. Енді түбір шығаратын болсақ, 0,109-ның түбірі 0,3, көбейту 16-ның түбірі 4, көбейту 4-тің түбірі 0,2. Тең. 0,1
3-ті 0 бүтін 2 менен көбейтетін болса, 0,6 болады. 0,6 және де оны 4-пен көбейтетін болсақ, 0,24. Келесі бізде 7-ші есеп. 1 бүтін 9-да 7-ні араласа не, мұны жай бөлшекке айландыратын болсақ, 9-ды 1-мен көбейтеміз 9. 9-ға 7-ні қосамыз 16. 16 бөлінген 9 көбейту 4 бөлінген 25. Енді біз жеке-жеке түбірге алып жазамыз. 9-да 16, жеке түбірге жазайық көбейту 25-де 4. Тең, 9-ның түбірі 3, 16-ның түбірі 4, көбейту 4-тен түбір жалсақ 2, 5-тен түбір алсақ, 25-тің түбірі 5. Тең, 4-пен 2-ні көбейтеміз 8, 3-пен 5-ті көбейтеміз 15. 15-те 8 болады. Келесі 8-ші есеп. 244-тен 121 көбейту 2,4-1 деген аралас бөлшекті жай бөлшекке айландыратын болсам, 4-те 2-мен көбейтем 8, оған 1 қосам 9. 4-те 9. Енді біз қайтеміз жеке-жеке жазамыз. 144-те 121-ді түбірге жазамыз. Көбейту 4-те 9-ды тағы бір түбірге жазамыз. 144-тің түбірі 12, 121-тің түбірі 11. Көбейтеміз 9-тың түбірі 3, 4-тің түбірі 2. Тең. Енді біз 12-менен 3-ті 3-ке қысқартсақ болады. 3-ті 3-ке қысқартсақ 1, 12-мен 3-ке қысқартсақ 4. Қалған сандарын көбейтіп жазайық. 11-ді 1-мен көбейтемін 11, 4-ті 2-мен көбейтемін 8. Яғни 8-де 11-ді аралас бөлшекке айландырып жазатын болсақ, 11-ді 8-ге бөлсем 1 бүтін 8-де 3. Вот міне осылай жазсақ болады. Егер есебіңіз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.